Бұдан бұлай Google-дан ақпарат іздеу әлде ғайда жылдам әрі жеңіл болады. Компания мамандары іздеу жүйесінде жасанды интеллектінің бірнеше функциясын енгізді. Бұл іздеушілерге қажетті ақпаратты аудио және бейне жазба арқылы табуға мүмкіндік береді. Жаңартылған жүйенің артықшылығы мен кемшілігі жайлы әріптесі Мәсия Нұрлыбаева баяндап береді. Google іздеу жүйесінде өзгеріс енгізбестен бұрын жасанды интеллектінің шолуларын сынап көрді. Енді жаңартылған нұсқаны жыл соңына дейін 1 миллиардтан астам пайдаланушы қолдана алады. Оның артықшылығы сол, мағлұмат іздеушілер ақпаратты бұрынғыдай жазбаша емес, дауыс, бейне арқылы жылдам таба алады. Адамдар іздеу жүйесіне ұзыннан ұзақ сұрақ қойып фотосуреттерін салса да Google қажетті әрі ең сапалы ақпаратты бірден тауып береді. Жаңартылған жүйе осы аптада ақшта толық іске қосылады. Жақын арада басқа елдерде де енгізіледі. Жүйедегі өзгерістің тиімсіз тұсы да бар. Жасанды интеллект жолылары авторлық құқықпен қорғалған материалдарды заңсыз пайдалануы мүмкін. Сондай-ақ веб-сайттардың қаралым санын азайтып, жарнама табысын төмендетіп жіберуі мүмкін деген күдік те бар. Бұл жүйе адамдарға күнделікті міндеттерінен шығармашылық бастамаларына дейін көмектесе алады. Бірақ кезгелген жаңа технология сияқты әлде жетілдіруді қажет етеді. Туындаған мәселелерді дер кезінде қарастырып, шешіп отыруға күш саламыз. Өз тәжірибемізден сабақ алып, қоғам үшін барынша пайдамызды тигізуге тырысамыз. Былтыр Google 175 миллиард ақш доллары көлемінде табыс тауып, кіріс көзін ұлғайтты. Егер іздеу жүйесі веб-сайттардың жарнама тиімділігіне нұқсан келтірсе, тапқан табысынан айырылып қалуы мүмкін. Бірақ компания басшылығы алаңдауға негіз жоқ дейді. Long context. Мұның бәрі жасанды интеллектіні көпшілікке пайдалы ету үшін қабылданған батыл шешім. Компания үшін маңызды прогресс дер едім. Google негізі қаланғалы кейінгі 34 жылда мұндай қадамға алғаш барып тұр. Сондықтан компания басшылығының жаңартылған жүйеден үміті зор. Ал сарапшылар технологиялық алпауыттың бастамасының өзге веб-сайттарға әсері қалай болатынын уақыт көрсетеді деп отыр. Асия Нұрлыбаева, 24 KZ.